Армысыздар, эфирде диалог бағдарламасы. Қазіргі уақытта облыста көшелердегі көрнекі ақпарат пен сыртқы жарнаманы Қазақстан Республикасының тіл туралы заңының 21-ші бабына сәйкестендіру жөнінен рейд ұйымдастырылуда. Бүгін біздің студиямызға облыстық тілдерді дамыту жөніндегі басқармасы ономастикалық жұмыс бөлімінің басшысы Ерніяз Рыскелдіұлы Сұлтанов келіп отыр. Ерніяз Рыскелдіұлы, диалог бағдарламасына қош келдіңіз. Саламатсыздар. Ең алдымен тіл туралы заңның 21-ші бабы не дейді, соған тоқталсаңыз. Қазақстан Республикасындағы тіл туралы заңның 21-ші бабында маңдайшалар, хабарландырулар, сыртқы жарнама, өзге де көрнекі ақпарат мемлекеттік және орыс тілінде жазылады делінген. Сондай-ақ аталған заңда орналасу реті қарастырылған, яғни мемлекеттік тілдегі көрнекі ақпарат сол жағында немесе үстіңгі жағында, орыс тілдегі ақпарат төменгі жағында немесе оң жағында орналастырылады. Ал осы аталған талаптар біздің өңірде қалай орындалуда? Енді қазіргі таңда тіл туралы заң 21-ші бабы толықтай орындалып жатыр деп әлі ерте. Басқарма тарапынан сәуір айының 1-нен 31-ге дейін осы көрнекі ақпарат заңға сәйкестендіру мақсатында рейд жүргізілді. Аталған рейд барысында бірқатар құқық бұзушылықтар және қазақ тілінің грамматикасына немесе стилистикасына сәйкес келмейтін жарнамалар анықталды. Қанша рет рейдке шықтыңыздар? Жаңа айтып өткенде, енді сәуір айы бойы басқарма мамандары рейдке шығып жүр. Бұл облыс бойынша да жүргізіліп жатыр ма? Өзге аудандарда? Негізінен енді рейд Петропавл қаласында жүргізілуде. Аудандар енді мүмкіндігінше мұндай рейдке тартуды көздеп отырмыз. Қанша маман жұмылдырылған бұл рейдке? Енді басқармада бізде негізінен басқарма штат бойынша 12 адам болды. 12 адам, соның жартысынан көбі осы рейдке жұмылдырылған. Қателер көп болды ма, көп кездесті ме? Қателер әлі де кездесіп жатыр. Енді былтырғы жылдармен салыстырғанда оншалықты көп емес. Қанша жағдай кездесті мысалы жыл басынан бері, және өткен жылғын айтуға бола ма екен? Енді өткен жылы басқарма тарапынан 200-ден тарта объект тексерілді, соның жартысына азында енді осылай заңбұзушылықтар орын алды, тіркелді, иә? Ал осы жолы? Биылғы тексерістің қорытындысы әлі шығарылған жоқ. Енді біз оны қорытындыны мамыр айының бас кезінде шығаруды жоспарлап отырмыз. Былтырға айтылған енді ескертулер, енді естеріне салатын шығарсыздар, е, осы қатерді түзеу керек деген сияқты. Солар орындалды ма екен биыл? Былтырғы жылғы орын алған кемшіліктердің барлығы дерлік енді түзетілді және мекеме нысан басшылары тарапынан қолдау тапты, сол енді қуантады. Мәселен, көшедегі көрнекі ақпараттың қатені байқадыңыздар делік. Ары қарайғы әрекеттеріңіз қандай? Кемшіліктерді анықтаған кезде уақыт болатса, дереу арада сол нысан басшысымен кездесіп, немесе нысан басшысы болмаса, сол кезде тұрған сатушы немесе менеджер болса, соларға кемшіліктер туралы айтып, олардың байланыс телефондарын алып, солға дереу түзетуге, немесе телефондар арқылы мекеме басшысына шығып түзетуге ықпал етуіңізді сұрайтын. Сынды қалай қабылдайды олар? Енді құлақ аспайтындар бола ма? Сын болғанда енді әр адамның өзінің субъективті ойы болады, соған байланысты құлақ аспайтындар да енді кездеседі, бірақ та негізінен заңбұзушылықтарды дереу дұрыстауға септігін тигізетіндер өте көп. Сіздерге мынау көшедегі мемлекеттік тілде дұрыс жазылмаған көрнекі ақпарат туралы шағымданған жағдайлар бола ма? Мысалы тұрғындар шағымданып, міне осындай жерде осындай. Әрине, ондай жағдайлар болды. Көбінесе мынау ақсақалдар, қария адамдар телефон арқылы хабарласып, сол қаланың бір бөлігінде немесе бір көшеде нақты мекенжайын көрсете отырып, сондай жерде кемшілік бар немесе грамматикалық қателер бар деп хабарласады. Сондай-ақ мынау Солтүстік Қазақстан газетінде фотоайыптау
айдар бар, сонда шыққан материалдарды басқарма тарапынан енді түзетуге тұрсамыз. Кемшілікті түзетуге құлақ аспаған жағдайлар жиі кездесе ме? Қайрадан қайталап сол? Ондай, но соңғы жылдарда ондай жағдайлар орын алған жоқ. Жалпы, Ерназ Рыскелдіұлы, өткен жылдармен, бұрынғы уақытпен салыстырғанда, жалпы жағдай қалай осы көрнекі ақпарат туралы көшедегі? Қаламыз енді өскен сайын жаңа нысандар салынады, сол кезде көрнекі ақпараттың қазір енді дизайн жағынан да көптеген енді былтырғы жылмен салыстырғанда өзгешеліктер бар. Түзеліп келе жатыр ма кішкене сауаттылық жағынан? Сауаттылық жағынан түзеліп келе жатыр. Себебі басқарма тарапынан ол жарнама агенттіктеріне немесе нысан басшыларына жарнаманы, сыртқы жарнаманы көрнекі ақпаратты рәсімдеген кезінде әдістемелік көмек көрсетіп, сол жарнамадағы мемлекеттілігі мәтінінің дұрыс жазылуына және дұрыс орналастыру ретінен әдістемелік көмек көрсетіледі. Осы көрнекі ақпараттардың дұрыс жазылуын бір реттейтін, соған бір көмектесетін бір ұйым құрудың қажеті бар ма? Қалай ойлайсыз, әлде сіздерде өздеріңізде көмек көрсетесіздер, иә? Әлде ол да жеткілікті ме? Жаңа айтып отырмыз, басқармада бізде 12 адамбыз, барлығымыздың енді бірдей қаланың барлық жерлерін ретпен қамту мүмкін емес, сондықтан да жаңағыда айтып өткен бір көрнекі ақпаратты реттейтін ұйым қажет деп ойлаймын. Жалпы сіздер кеңес бересіздер, осы жарнаманы ілудің алдында сіздерге келіп көрсете ме? Көрсетеді. Бірақ барлығы бірдей көрсетпейтін шығар? Барлығы емес, енді негізінен бізбен жұмыс істейтіндер ірі жарнама агенттіктері, одан кейін банктер көп жағдайда бізбен хабарласады. Олар біледі ғой, не сіздерге келіп жолуға болатынын? Болады, біледі. Басқарманың сайтында және жуырда облыстық телеарналарға және облыстық баспалы бақ құралдарында осындай басқарма әдістемелік көмек көрсетеді деген жарнама жарияладық, орналастырдық. Бұл қызмет тегін бе әлде ақылы түрде? Тегін. Тегін, иә? Енді Ерназ Рыскелдіұлы, түсіндіре кетсеңіз талаптарды, мысалы жарнамада кейбіреуі мысалы дүкеннің атауы ағылшынша қояды. Шын мәнісінде бұның кішкене былай басқаша жазылу керек деп бір айтып жатады. Осыны түсіндіре кетсеңіз, шын мәнісінде осы қалай болу керек? Енді тіл туралы заңда, яғни мекеменің атаулары қазақ әріптерімен жазылған деген талап бар, алайда қазіргі уақыттың үрдісі шығар, сондай көптеген нысан, объектілер өз атауларын латын әріптермен жазылып, ағылшын тілде жазылған кездеседі. Ол енді негізінен өздері жеке кәсіпкерлік немесе ашылған кезде өз иеліктерін әділетті органдарына тіркегендіктен біз оларға енді ешқандай жақсы, түсінікті. Бұл тараптан, әділет органдары тарапынан бір түсіндіру жұмыстары жүргізілу қажет. Осы көрнекі ақпарат туралы кемшіліктер орын алған жағдайда ол жауапкершілікке тартыла ма? Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылар кодексінде тіл туралы заңнаманы бұзған үшін жауаптылық қарастырылған. Онда сәйкес ұйым формасына сәйкес, яғни шағын немесе орта ірі кәсіпкерлерге айыппұл мөлшерлері белгіленген. Жалпы осы рейдтің қорытындысы бойынша қандай жұмыстар атқарылады кейін? Негізі кемшіліктер көп болды ма, әлде қалай? Негізінен кемшіліктер қазір енді алдыңғы жылдары грамматикалық жағынан, қазақ тілінің грамматикасы сай емес, стилистикасынан кемшіліктер орын алғандар кездесті. Қазір соңғы уақыттарда енді жаңадан ашылып жатқан ұйымдар әзірше өз жарнамаларын тек қана орыс тілінде ғана ресімдеді. Алдағы жоспарларыңыз қандай? Алдағы жоспарларымыз енді жаз айларында бұл рейдті әлі де жалғастыру, яғни көрнекі ақпарат пен жарнамадағы қателіктерді жоюға мүмкіндігінше өз үлестерімізді қосу. Енді рейдтің қорытындысы бойынша біз енді басқарманың ресми сайтында және бұқаралық ақпарат құралдарына қорытынды ақпарат, жиынтық ақпарат жолданады. Ерназ Рыскелдіұлы, осымен диалог бағдарламасы тәмам. Сізге көптен көп рахмет әңгімеңізге, жұмыстарыңызға жетістіктер тілейміз. Рахмет, сау болыңыз.
Құрметті көрермендер, осымен диалог бағдарламасы тәмәм. Арнай эфирінде қайта жүздесеміз. Аман сау болыңыздар.